Саясат философиясына кіріспе. Танымал философ, ғалым Джонатан Уолфтың «Саясат философиясына кіріспе» деп аталатын еңбегі тұңғыш рет қазақ тіліне аударылды. Автор адамзатты ежелден алаңдатқан, әлі күнге өзектілігін жоғалтпаған саяси ғылымдардың негізгі ұғымдарына түрлі бағытта талдау жасайды. Платон, Аристотельдерден бастап Гоббс, Лок, Руссо, Бентам, Юм, Миль, Роллс және Нозик сияқты қазіргі заман ойшылдарының көзқарастары мен тұжырымдары нақты мысалдар негізінде жан-жақты баяндалады. Теориямен қатар тақырыпты меңгеруге көмектесетін түрлі кейстер ұсынылған. Студенттерге арналған академиялық зерттеу ғана емес, саяси ой кеңістігіне саяхат жасауды қалайтындарға да пайдалы болатын еңбек.